Қазақстанда атом электр станциясын салу мәселесі бойынша өңірімізде жария тыңдау болды. Жиында сала мамандары, қоғам белсенділері, экологтар мен энергетиктер аталған жобаның тиімділігі мен қоршаған ортаға әсері жайында талқыланды. Қазақстанға атом электр станциясы қажет пе? Осы сұрақ біраздан бері қоғамда қызу талқыланып жатыр. Сарапшылар АЭС ел экономикасын дамытуға, өнеркәсіп өндірісін кеңейтуге жол ашады. Сондықтан бұл уақыт талабы дейді. Неге дейтін болсақ, электр генерациясы өте жоғары қажет етілуде. Ал қазіргі таңда жылу электр станциялары біздің қажеттілікті қанағаттандыра алмайды. Неге? Өйткені қазіргі таңда көміртекті нейтралдылықты өркениетті елдер талап етіп атыр. Егер елде өндірілетін өнімдер көміртектен алынатын энергияны пайдаланатын болса, алдағы уақытта біздің өнімдерді өркениетті елдер сатып алмайтын болады. Жылдан жылға энергия тұтыну көлемі ұлғайып барады. Ал қуат көзімен қамтитын станциялардың дені тозған. Министрлік өкілдері АЭС салу үшін екі аудан зерттелгенін атап өтті. Алғашқысы Абай облысы Курчатов ауданы болса, екіншісі Алматы облысы Үлкен ауылы. Осыған дейін станцияның 13 түрлі жобасы ұсынылып, соның тек 4-еуі таңдалған. Техникалық сипаттамаға сүйенсек, станцияның қуаттылығы 1200-ден 1400 мегаваттқа жетеді. Осыған дейін адамзат ең арзан электр энергиясын көзіміз деп келді. Қазір мына экологияның өзгерісіне байланысты бірінші орынға экологиялық деген талап шығып отыр, екінші орынға арзандық. Міне осы екі шартта қандырылатын атом электр станциясы болып табылады. Әлемдегі қазір ең жасыл энергетика осы атом электр станциясы. Алқалы жиында қоғам белсенділері АЭС құрылысының мерзімі мен құны, экологияға әсері, кадр даярлығы жайында сөз қозғап, өз ойларын ортаға салды. Технология өзгерді. Қауіпсіздігін жоғарылатып жатыр қазір станциялар. Сондықтан мен ойлаймын, атом электр станциясын салуда біз даже кешігіп қалдық деп ойлаймын. Өйткені онсыз ешқандай дамуға жете алмаймыз. Украина салып алды, Ресей өздері салып алды, Беларусия салып алды, Қазақстан енді біз осы жерде жасап жатырмыз. Енді атом электр станциясына байланысты әртүрлі көзқарас бар. Бұның экономикалық тиімділігі, қауіпсіздігі және халыққа қолжетімділігі электрик. Осы үш мәселе шешілу керек. Ең бастысы осы. Сала мамандары бүгінде еліміздің әр өңірінде жария тыңдау жүргізіп жатыр. Тұрғындар тарапынан көтерілген талап тілектердің барлығы ескерусіз қалмайтынын айтады. Айта кетейік, АЭС-ке қатысты түпкілікті шешім ел азаматтарының таңдауы бойынша қабылданбақ. Қозы көрпеш Асыраулы Айбек Қаржобай, Еркебұлан Шәукенбаев, Қызылорда телеарнасы.